Шымкентте баланың басын күрекпен ұрып жатқан қатыгез тұрғын іздестіріліп жатыр деп хабарлады ішкі істер департаментінің баспасөз қызметкерлері. Бейнежазбада ер азамат 4-5 жастағы баланы бір-бірінің үстінен қаланып отырған көлік дөңгелектің ішіне тұрғызып қойып, басын күрекпен ұрып жатқаны түсірілген. Ал шарасыз бала қорғанып, басын қолымен жабуға тырысады. Ал оқиғаның куәсі болып тұрған әйел балаға көмектесуге құлықсыз танытып отыр. Қалай болғанда да балдырғанды күрекпен сабаған тұрғынды енді полицейлер іздеуде. Ішкі істер департаментінде тіркелді. Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 110-шы бабы бойынша азаптау. Қазіргі таңда тергеу амалдары басталып кетті. Тергеу жүргізіп жатқан Еңбекші аудандық полиция бөлімі. Полиция қызметкерлерімен сол бейнероликте азаматтың тұлғасы анықталып жатыр. Және де анықталған кезде ол жауапкершілікке тартылады. Күндіз сағат 11 шамасында Автонұр базарының маңындағы жоғары вольтты трансформатордан өрт шықты. Адам көп шоғырланған жерде шыққан алауды өрт сөндірушілер дер кезінде өшірді. 264 КТП трансформатор толығымен жанды. Өрттің салдарынан қаза тауып немесе жарақат алғандар жоқ. Қазіргі таңда өрттің неден шығу себебі анықталу үстінде. Базардың маңына шыққан өрттен сауда қатарлары зардап шеккен жоқ. Ал оқиға орнына келген оңтүстік жарық транзит мекемесінің қызметкерлері техникадан өрттің шығу салдарын анықтауда. Ал соңғы қоңырауды тойламақшы болған оқушылардың әрекеті әшкере болды. Рет кезінде полицейлер түнгі сағат 11-ден кейін қаладағы тойханаларын бірінде ата-анасының қарауынсыз ойын сауық құрып жүрген жастарды құрықтады. Осы кафенің ішінде кәмелет жасқа толмаған жастар ұсталып, протокол толтырылып жатыр. Алдағы уақытта бұл жұмыстар жүргізілетін болады. Теріскей кафесінде де біраз құқықтар анықталды. Ол жастарға да қаттамалы толтырылып, шара көрілетін болады алдағы уақытта. Түркістандағы төтенше жағдай қызметкерлері 4 метр канализацияға түсіп кеткен азаматшаны құтқарып алды. 58 жастағы әйел түннің жарында канализацияға абайсызда түсіп кеткен екен. Поступило сообщение, что женщина по улице. Қараңғы қарамастан құтқару жұмыстарын шұғыл түрде жүргіздік. Азаматшаға төнген қауіпті дер кезінде алдын алдық. Канализациядан шығарып болған соң азаматшаны жедел жәрдем қызметкерлеріне тапсырдық. Дегенмен құтқару жұмыстарына канализацияда бітеліп қалған қалдықтар кедергісін келтірген. Бірақ дер кезінде жасалған жұмыстардың арқасында азаматша уланып қалған жоқ. Айта кетейік, жыл басынан бері 3 адам канализацияға түсіп мерт болған.